Сәлем, достар! Менің клиентімнің тапсырысы Америкадан 11 күнде келді. Доставкасы 2900, грубо 3000 теңге болды. Кеше Томми Хилфигердің осы Алматыдағы Мегадағы бутигіне барып көрдім. Бағаларды салыстырғым келді, қаншалықты разница бар деген сияқты. Тура осындай аяқ киім, дәл осы аяқ киім, тек қана мына жеріндегі несінде ғана кішкене айырмашылық бар, жазуында ғана. Тура осы. Біз бұны 59 долларға алдық, ал ол жерде, бутикте бағасы 83 мың теңге болып тұр. 83 мың с чем-то деп тұр бағасы. Сол үшін сайттан тапсырыс беру кәдімгідей тиімді екеніне көзім тағы да жетті. Тек қана Томми Хилфигер емес, басқа да брендтің бағалары сайттың бағасынан бірнеше есе қымбат.